Салаин. Меда. Сіз Ануарбек қаримен отырсыз. Или өзіңіз қаримен отырсыз. Алло. Так, мен звондап отырмын Сәбит Қари. Сейчас Сәбит Қариға звондап көрейін тағы да. Алло, Сәбит, иә? Қари Сәбит па? Yeah. Өте тамаша, менің есімім қуаныш болады. Сіз бүгін бірінші рет қатысып отырсыз сабаққа, солай ма? Иә. Қағаз, қағаз, ручка бар, қағаз бен қарыңыз. Маша, қазмен тұра тұрыңызды. Сізге бүгін адам қатысу керек сабаққа, ол кісі. Қараңыздар, біздің сабағым алғашқы. Ол тақырып закон сингарма деп аталады. Біздерде бүгін сабақ болған. Қараңыздар, закон сингарма. Қазір мына экранға қарамын. Ал, алло, естіп отырсыздар ма? Иә. Иә. На экранзар, ашанзар, закон сионизма деген жүрдім мен. Көрді, Амир? Амир? Да. Көрдіңіз, я? Закон сингармонизма. Закон сингармонизма – это основной закон казахского языка. То есть коротко звучит так. В составе казахского слова, как правило, могут быть. Будьте здоровы. В составе казахского слова, как правило, могут быть либо только твердые гласные звуки, как а, о, э, о, либо только мягкие гласные звуки. Э, в, э, э, е. Түсініңіз ма? Яғни сіздер қазақ тілінің әліппесін, яғни алфавитін білесіңдер, солай ма? Қазақ тілінің алфавитіне қанша әріп бар? 42 әріп ма? Соның ішінде тек қазақ ғана тән қазақ тілінің әріптері бар. Ол әріп тілінде жоқ, қазақ тілінің әріптер, ол қандай әріп? Айтып маған. Амин, сәт беріңізші. Сосын тамаша. Одан кейінгі жиһаз дегендегі әрпі, иә? Қаһарман, жиһаз дегендегі әрпі, мынау тамақтан жеңіл шығады. Х емес, х. Как будто вы выдыхаете, иә? Хә деп. Осындай жеңіл шығатын әріп. Бұл осы әріптер қазақ тіліне ғана тән әріптер, солай ма? Ал енді закон сингармонизма дегеніміз, ол мысалы қазақ тіліндегі кез келген сөз болса, мысалы
мысалы ата деген сөзді алайық, немесе қала деген сөзді алайық. Қала, қала деген сөз тек қана жуан дауысты дыбыстардан құралған, солай ма? Не үшін? Себебі ол жақта а деген әріп, а дыбысы ол жуан дыбыс, солай ма? Жуан дауысты дыбыс. Ал енді қала болғаннан кейін оған жалғанатын жалғаулардың барлығы жуан болады. Яғни мысалы қалалар болатын болса, лар деген көптік жалғауы жуан болып жалғанады. Не үшін? Себебі қала деген сөз жуан дыбыстардан тұрады. Слово «кала» состоит из твердых гласных звуков. Поэтому туда прибавляется только, исключительно только твердое окончание. Вам понятно? Сіздер жазып алып отырыңыздар, жазып алып отырыңыздар, естеріңізде жақсы сақтау үшін. Мысалы жаңа айттым ғой, қала деп. Қала деген сөзге қалалар, қалалер демейміз біз, немесе қаладар, немесе қалатар демейміз, біз қалалар дейміз. Дұрыс па? Города деген қалалар. Оларға да жалғанатын барлық жалғаулардың барлығы тек қана жуан болады. Қалаларыңызға деген сияқты. Но есть исключение. Есть некоторые исключения. Первое – это слова, вошедшие в казахский язык в раннем средневековье из арабского и персидского языков и воспринимаемые в настоящее время как исконно казахские. Например, слово «рахмет». Видите, если заметили, рахмет дегендегі бірінші слог, яғни бірінші буын жуан дауыстыдан тұр да, екінші буын жіңішке дауыстыдан тұр. Рахмет. И если так судить, жай ғана ойланып қарасаңыздар, почему деген сұрақ келеді. Это же не подчиняется к законам сингармонизма деген, дұрыс па? Это слово же не подчиняется к закону сингармонизма. Почему? Потому что исключение. А почему исключение? Потому что это слово рахмет, заимствованное слово из арабского и из персидского языков. Снузерма. Также китап, мухалим, тарих. Так, меня кайдалаңыздар, бірінші амир сіз айтыңыз, екінші сәбит айтады. Рахмет. Повторяйте за мной. Рахмет. Рахмет. Китап. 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 Мугалим. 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 Тарих. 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 Имтихан. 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 Мейрам. Мейрам. Хызмет. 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 Хызырет. Хозарет. Хозарет. Рахмет деген спасибо. Кітап деген книга. Мұғалім деген учитель. Тарих история. Емтихан экзамен. Мейрам праздник. Қызмет служба. А хозарет компетенция, да? Осы сөздіктерді сіздер жақсылап оқып қарап алыңыздар, өздеріңізге жазып алыңыздар. Себебі мен сұраймын келесі сабақта осы сөздіктерді жаттайсыздар міндетті түрде. Снузерма. Второе исключение, которое не подчиняется к законам сингармонизма. Это слова, вошедшие в казахский язык из европейских языков, в том числе и из русского языка. То есть это международные слова, да? Международные слова, деп қандай сөздер айтамыз, айтыңыздаршы, мысал айтыңыздаршы, пример. Так, приведите пример. А? Нет, нет, это не он кундук, это вообще, мы еще не дошли до этой темы. Слова, вошедшие в казахский язык из европейских языков, и в том числе из русского языка. Телефон, компьютер, да? Компьютер и на казахском компьютер, и на русском компьютер, и на английском компьютер, правильно? Поэтому эти слова, вот, волейбол, виолончель, энциклопедия, элемент. Теледидар. Нет, теледидар – это уже казахское слово. То есть это тоже это из слова от слова телевизор. Она казахтілінде теледидар деп аударған.
бірақ теледидар ол қазақ тіліндегі сөз. Элемент, компьютер, сканер, маркер, телефон и так далее. Видите, эти слова не подчиняются к законам сингармонизма, потому что они взаимствованы из европейских языков. Сунгзерма? Третье исключение – это слова, образованные слиянием двух самостоятельных слов. Он кундук. Он – отдельное слово, обозначает 10, да, число. Он деген сан, я? Он деген орша 10, число. А кун – это день. Уйке он косып, және оған дік деген жалғауды жалғайтын болсақ, он кундук болады. Он күндік деген декада деген сөз. И осы он күндік сөзі не подчиняется законам сингармонизма. Почему? Потому что эти слова образованы слиянием двух самостоятельных слов. Он деген отдельное самостоятельное слово, күн деген отдельное самостоятельное слово. Екеуін қосқан кезде он күндік болады, и они не подчиняются законам сингармонизма. Потому что это исключение. Дальше. Например, еще можно сказать «умр баян». «Умр – жизнь, баян – изложение». «Умр баян» будет автобиография. Либо «сеным хат». «Сеным хат» – это доверенность. «Сеным – вера», а «хат» – письмо. То есть, видите, если заметили, «сеным» стоит отдельно, «хат» отдельно. То есть, икеу екі түрлі мағына береді. Бірақ икеуін қосқан кезде, икеуінен бір сөз шығады. «Сеным хат» деген. Но они... Это слово образованное слиянием двух самостоятельных слов, поэтому не подчиняется законам сингармонизма. Следующий вопрос сударма? Да. Енді менен қайталаңыздар. Менен қайталаңыздар, мен сіздерге текст оқимын, сол тексті сіздер менің артынан қайталап отырыңыздар. Келістік пе? Да. Қазақстан Республикасы. Қазақстан Республикасы. Үкімет. Мектеп. Білім. Қызмет. Қабілет. Тепер, пойдем дальше. Четвертое – это слова, отвечающие на вопросы «кіммен», то есть «с кем», «немен», «чем», «на чем» и «калай», «как», то есть стоящие в творительном падеже. Они имеют окончание «мен», «бен», «пен», либо «менен», «бенен», «пенен». Түсіндіңіздер ма? Yep. То есть это какие слова могут быть? Примеры приведите, пожалуйста. Досыммен. Вообще тамаша досыммен. Видите, здесь досым деген сөз жуан дауысты дыбыстар, то есть жуан дауысты дыбыстардан құралған, состоит из твердых гласных звуков. А оған жалғанған мен деген жалғау, досыммен, мен деген жалғау, жіңішке, состоит из мягких гласных звуков, да? Мен деген. Почему? Потому что это слово, отвечающее на вопрос «кіммен». И стоит в творительном падеже, поэтому не подчиняется к законам сингармонизма. Пятое исключение – это слова, отвечающие на вопросы КМДК, либо ННК, то есть обозначающие принадлежность. Они имеют суффиксы НК, ДК, ТК. Так, Амир, вы теперь приведите пример. Баян умаль. А. Как еще раз? Баян. Баян олен. Нет, вы меня не поняли. Харанс из Мильдемс на вот ханжосу начали. Это слова, отвечающие на вопросы КМДК, то есть чей кому принадлежит. Либо ННК, к чему относится. То есть обозначающие принадлежность. Они имеют суффиксы НК, ДК, ТК. Это пятое исключение. Так, теперь приведите пример.
Так, ну... Он сабит. Шешемдікі. Ау? Шешемдікі. Шешемдікі, да, можно, только шеше это, видите, состоит из мягких гласных звуков. И окончание тоже мягкие гласные звуки, поэтому это не пойдет. И еще другое. Сабит, вы скажите сабит. Досымдікі. Досымдікі пойдет. Досымдікі, атанікі, қыздікі, шалбардікі, қаланікі и так далее, да? То есть, хотя само слово состоит из твердых гласных звуков, но оған жалғанатын нікі жалғауы жіңішке не үшін, потому что это исключение. Не подчиняется к законам сингармонизма. Келесе. Это слова, образованные путем добавления к исходному слову суффиксов. Гер. Повторяйте за мной. Гер. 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 Кер. Кер. Аз. Аз. Тай. Тай. Хой. Хой. Хор. Хор. Кеш. Кеш. Хана. Хана. Стан. Стан. Кнем. Кнем. Еке. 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 Жан. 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 Кент. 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 Например, зангер. Видите, зангер. Занг означает закон. Если туда добавить суффикс гер, получится юрист. Так, теперь повторяйте за мной. Занг, зангер. Занг, зангер. Мура, мурагер. Мура, мурагер. Амир. Мура, мурагер. Харыз, харызгер. Харыз, харызгер. Харыз, харызгер. Жауын, жауынгер. Жауын, жауынгер. Жауынгер. Жауапкер. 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 Білімпаз. Білімпаз. Өнерпаз. Өнерпаз. Әкетай. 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 Еркетай. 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 Әуес қой. Әуес қой. Әуес қой. Бәле қор. Бәле қор. Бәле қор. Жем қор. Жем қор. Жем қор. Дәріхана. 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 Өзбекстан. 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 Маскүнем. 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 Асеке. Әсеке. Әсеке. Әке жан. Әке жан. Әке жан. Шымкент. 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 Міне, көрдіңіздер ма, осы сөздердің барлығы, барлығына жоғарыда аталып кеткен жұрнақтар жалғану арқылы жасалған сөздер. Бұл сөздер сингармонизм заңдылығына бағынбайды. То есть, эти слова не подчиняются к законам сингармонизма. Потому что они образованы путем добавления к исходному слову к суффиксам, как гер, кер, паз, тай, хой, хору, икеш, хана, стан, кунем, еке, жан, кент. Поэтому они не подчиняются к законам сингармонизма. Жетенше исключение. Если слово заканчивается на х, то к нему добавляется только твердое окончание. Какое бы это слово ни было, если любое слово заканчивается на х, то... К нему только добавляются исключительно твердые окончания. Например, цехта, тарихта, нивхта, шейхка. Видите, мысалы, кез келген, мысалы, тарих деген сөзді тарихке деп айта алмаймыз, немесе тарихте деп айта алмаймыз. Тек қана тарихта. Немесе цех деп алдымыз, оған цехте, немесе цехтер деп айта алмаймыз. Цехта немесе цехтар. Яғни оған тек қана жуан жалғау жалғанады. Восьмое исключение. Это слова, заканчивающиеся на ОГ, УГ, РГ,
РК, НГ, НК, то есть именно к этим окончаниям добавляется только мягкие окончания, даже если в последнем слоге стоит твердое гласное. Потому что это заимственные слова. Например, педагог тер. Айтоко, если слово, если сөз х әрпінен бітетін болса, оған тек қана жуан дауысы жұрсағанат деді. Солай ма? Ал мына жерде керісінше, егер ол ОГ немесе НК деген сияқты әріптерден бітетін болса, онда оған исключительно жіңішке дыбыстар жалғанады. Педагогтер. Біз педагогтар деп айтпаймыз. Педагогтер дейміз. Хирургтер. Хирургке дейміз. Түсіндіңіздер ма? Поэтому эти слова не подчиняются к законам сингармонизма. У меня казах тілдегі осындай заңдылықтар бар. Осы заңдылықтарды ұстана отырып, біздер қазақша сөйлейміз. Болашақта, мысалы, қазақша сөйлейтін кезде осындай халықаралық сөздерді қолданатын болсаңыздар, онда оған осы сингармонизм заңдылығын білуге тиіссіздер сіздер. Түсіндіңіздер ме? Иә. Дальше. Менен қайталаңыздар сөздерді. Құлын. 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 Мылтық. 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 Қызыл. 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 Құлақ. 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 Қиын. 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 Қуыс. Қос. Қуат. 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 Дастарқан. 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 Енді маған мен орысша айтамын, сіздер маған қазақшасын айтып беріңіздер, жарай ма? Красный. Қазақшасы қалай болады? Қызыл. Қызыл. Ружье. Қызыл. Жоқ, ружье, ружье қалай болады қазақша? Мылтық. Мылтық, өте тамаша. Жеребенок. Құлын. Құлын. Трудный. Қиын. Уха. Құлақ. Құлақ. Тамаша. Нос. Мұрын. Қалай? Мұрын. Мұрын, өте тамаша. Скатерть. Дастархан. Дастархан. Тамаша. Енді әрі қарай тағы да менен қайталаңыздар. Аға. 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 Балға. Балға. Алға. Алға. Шағын. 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 Соғым. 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 Шығыс. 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 Ғасыр. Ғасай. Ғасай. Халық. Халық. Халыққа. Хат. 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 Хабар. Хабар. Хабай. Хайуан. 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 Хатшы. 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 Хауыз. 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 Хақы. Хақы. Аққын. Жихаз. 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 Қаһарман. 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 Қаһар. Қаһай. Қаһай. Жихан. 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 Айдахар. Айдахай. Айдахай. Шахар. Шахар. Келін. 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 Кейбір. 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 Көбір. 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 Кейім. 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 Көктем. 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 Күміс. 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 Күзет. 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 Кісі. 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 Женге.
Женге. Женге. Тенге. Тенге. Бельга. Кельга. Кельга. Бельга. Бельга. Гуль. Гуль. Мерген. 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 Егер. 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 Жергілікті. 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 Мезгіл. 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 Өте тамаша. Енді біз так келесі тауыр тақырыпты өтейік. Ол закон ассимиляции. Қазақ тілінде ықпал деп аталады. Существует три вида ассимиляции. Первый — это прогрессивная ассимиляция. Қазақ тілінде әлгерінді ықпал. Амир, жазыңыз. Әлгерінді ықпал — это прогрессивная ассимиляция. Второе — регрессивная ассимиляция, кейінді ықпал. И третье — прогрессивно-регрессивная ассимиляция, тоғынды, тоғыспалы ықпал. Тоғыспалы ықпал. Түсініңіздер ма? Міне. Жаздым. Ассимиляция деген ол, қараңыз. Прогрессивная ассимиляция деген әлгерінді ықпал, я? Әлгерінді ықпал дегеніміз не? Ол алдыңғы дыбыстың кейінгі дыбысқа әсер етуі. То есть это влияние предыдущего звука на последующий звук. Это, например, после гласного, сонорного или звонкого звука глухие звуки, как к, х, произносятся как г, г. Например, халыңыз қалай. Айтыңыздар, халыңыз қалай деңіз. Халыңыз қалай. Халыңыз қалай. Қараңыздар, жазылған кезде қалыңыз қалай деп жазылады, бірақ айтылған кезде халыңыз қалай дейді, халыңыз қалай. Көріңіздер, бүйтіп естіп отырсаңыздар, Қ дыбысы Ғ дыбысы болып естіліп отыр, солай ма? Қ дыбысы Ғ дыбысына айналып кетті. Не үшін? Почему? Потому что предыдущий звук З влияет на последующий звук Қ и изменяет Х на Г. Это только произношение. То есть адам жазылған кезде халыңыз қалай боп жазылады, өзгеріссіз. Бірақ айтылған кезде халыңыз қалай боп айтылады. Халыңыз қалай. Қайталаңыздар, халыңыз қалай. Халыңыз қалай. Халыңыз қалай. Әргім. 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 Следующее. И наоборот, после глухого звука звонкий звук оглушается. Например, кешжарык. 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 Видите, хотя пишется кешжарык, но звучит кешжарык. То есть Ж меняется на Ш. Почему? Потому что предыдущий Ш влияет на последующий Ж и изменяет его на Ш. Поэтому звучит кешжарык. Как будто там двойной эш. Двойной ша, да? Двойной ша. Кешарк. Хайдаланза. Кешарк. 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 Серикпай. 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 И здесь тоже, видите, да? Хотя пишется Серикпай, но звучит Серикпай. Почему? Потому что в произношении предыдущий К влияет на последующий Б и меняет его на Б. Поэтому мы слышим не Серикбай, мы слышим Серикпай. Как будто там П стоит, да? Вот. Бұл қазақ тіліндегі прогрессивная ассимиляция, яғни әлгерінді ықпал. Бақытжан. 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 Следующее. Если корень слова заканчивается на Ш, а окончание начинается на S, то это S произносится как Ш. Например, question. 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 Оша. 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 Шаша.
Ишин. Там же следующее. В пункте, касающемся звука «е», уже говорилось, что если в слове есть «э» или «в», то «е» произносится как «в». Бағанайтуқ, мысалы, «ишин». «Ишин» деген кезде, хотя пишется «ишин», но произносится как «ишин». Как будто там два «э» стоит, да? Почему? Потому что предыдущий «э» влияет на последующий «э», и «э» произносится как «э». «Дүкен». «Дүкен». «Үлкен». «Тілкен». «Үлкен». «Үркер». «Тілкай». «Өсек». «Үсек». «Үсек». «Өлен». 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 «Төсек». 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 Ага, тамаша. Аналогично «о», то есть звук «о» влияет на последующий звук «э», и он произносится как «о». И также «ы» влияет на звук «э», на «болдо». «Болдо». «Тобок». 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 «Жорок». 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 «Кокус». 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 «Көлік». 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 «Төзім». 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 Шөміш. Шөміш. Үшін. Үшін. То есть, вот, видите, прогрессивная ассимиляция, есть пять пунктов, да, которые подчиняются законам прогрессивной ассимиляции. Я не был казах тенде альгерінді қпал деп аталады. Савир? Да. Тоже звук нет. Ну? Я тоже. И вот.